Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдайық. Қайырлы күн. Саламатсыздар ма? Бұл ұлттық арна ма екен? Иә, қай жақтан хабарласып тұрсыз бізге? Мен Тараз қаласынан хабарлап тұрмын. Тараз қаласының тұрғыны аты жөнім Есет Досалы. Мені бір мазалаған сауал бар еді. Соған сіздер арқылы жауап алсам деймін. Мынау бұрындары бірінші көп қабатты үйде тұрамын. Бұрындары көп қабатты үйлерде қаладағы пошта жәшіктері болушы еді ертеректе. Жұрт сол жәшіктен жазылған газет журналын алып, хатын алып, келген хаттарды оқып, солай соның қызметін пайдаланушы еді. Қазір ол жәшіктердің көбісі ескірген біздің көп қабатты үйлердегі Тараз қаласындағы. Жаңа үйлерде мүлдем қарастырылмаған үйлер бар, ондай пошта жәшіктері. Осы мәселені ретке келтіруге болар ма екен? Менің сауалым осы. Жақсы, сіздің сауалыңызға біз эфир барысында жауап алуға тырысамыз. Сәл күтіңіз. Бізге эфир барысында үйімізде пошта жәшіктері деп Тараз тұрғыны хабарласқан болатын. Бұрындары көп қабатты үйлерде ондай жәшіктер болатын, қазір жоқ дейді. Осы мәселені біз Қазпоштаның Жамбыл облыстық филиалының басшысына жолдамақпыз. Болысбек Пірәлі, қайырлы күн, сіз байланыстасыз. Бұл мәселе өте өзекті мәселе болып тұр. Бүгінгі күн тәртібіндегі кеңес одағы кезінде салынған үйлердің сметалық құнына пошта жәшіктері кіретін еді. Сол үйді қабылдау комиссиясының ішіне пошта қызметінің өкілдері де қол қойып, үйді қабылдаған кезде пошта жәшіктеріне мән беріп қабылдаушы еді. Ал енді мынау соңғы жылдары бұл мәселенің барлығы сыртта қалды. Салынған үйлердің ішінде ол пошта жәшігі орнатылып жатқан жоқ. Жергілікті кәсіпкерлерден, я болмаса бюджеттің есебінен қаржы берсе, біз орнатуын Қазпошта мойнына орнатып береміз деп ұсыныс айттық. Бұл мәселені қазір аудан әкімдері, қала әкімдері қарап жатыр. Ойлаймын, оң шешімін тауып қалатын шығар деп. Жақсы, осы мәселені біздің арна тілшілеріміз де назарда ұстайтын болады.